Елімізден Мумбай, Гонконг, Вена, Токио, Сингапур, Нью-Йорк секілді бірнеше қалаға бас аяғы 18 жаңа әуе рейсі ашылады. Бұл туралы бүгін үкімет отырысында айтылды. Алайда халықаралық авиатасымалы дамғанмен ел ішінде рейстердің сапасы сын көтермейді. Компаниялардың қызметіне шағым көп. Мәселені министрлер қалай шешпек, әуе билеті арзандай ма, арзандамай ма? Асылбек Тойбек тарқата тартылмаңыздар. Қазақстанда әуе бағасы ұшып тұр, ел ішінде ұшақпен қатынау шетелге ұшқаннан екі есе қымбат. Мұны үкімет басшысы да мойындап отыр. Оның сөзінше қазіргі баға саясаты жолаушылардың мүддесіне емес, авиакомпаниялардың табысын арттыруға бағытталған. Белгілі болғаны, баға енді арзандамайды. Бүгінде жанармай шығындарын өтеуге жұмсалатын отын алымы логика бойынша авиаотын бағасының өзгеруіне байланысты болуы тиіс. Алайда ол билет бағасына өзгеріссіз бір деңгейде қалып отыр. Сондықтан баға саясатын қайта қарап, авиатасымал сервисі мен қызмет көрсету сапасын жақсарту үшін үнемі жұмыс істеу керек. Жолаушылар уақытын үнемдеу үшін қомақты қаржыға билет алғанмен ұшақтардың кешігуі тіпті ұшпай қалуы жиілеген. Сорақысы сол, авиакомпанияларда азаматтармен тікелей диалог орнату мәдениеті төмен дейді Әлихан Смайылов. Рейстердің кешігу себептерін уақытылы түсіндірмейді, лайықты сервис ұсынылмайды, ал компания басшыларының жауабы болса мынадай. Ұшулардың кешігу түрлі себептермен болады. Құстар қонады, ақау шығады, ауа-райы жағдайлары. Мен жұмыс барысын үнемі қадағалап отырамын. Авиаотын тапшылығы азаматтық авиацияның дамуын тежеп отыр дейді индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі. Отандық мұнай өңдеу зауыттарының өндірістік қуаты төмен, сол себепті отынды Ресейден импорттауға мәжбүр. Азаматтық авиацияны дамытудың негізгі тежегіштерінің бірі ішкі нарықтағы авиаотынның тапшылығы және оның жоғары құны болып табылады. Осы себепті отандық әуежайлар транзиттік компанияларды тарту мен оларға қызмет көрсету бойынша көрші елдердің әуежайлары алдында бәсекеге қабілеттілігін жоғалтады. Бұл өз кезегінде Қазақстанның транзиттік әлеуетіне теріс әсер етуде. Бұл салада күрмеуі шешілмеген проблемалар көп. Траптар мен жанармай құю техникаларының көбі ескірген, кадр тапшы, әуежайлар маңында 1200-ден астам жер учаскесі заңсыз берілген. Бұл қауіпті жерлерде құрылыс салу Алматы, Шымкент, Атырау және Ақтөбе қалаларында тыйылмай тұр. Асылбек Тойбек, Алмат Меңдібаев, Жібек Жолы.